Сәлеметсіздер ме, тікелей эфирде ақпарат уақыты. Студияда мен Гүлназ Әлімгерей және сурд аудармашы Айдана Өтегенова. Қарағанды облысында жолдарды су шайып кетті. Қарқаралы ауданының Мәди ауылдық округіне қарасты Айрық Тәттімбет бағытындағы жолдың 10 метрдей жері бүлінген. Бірақ айтарлықтай қауіп жоқ. Бұған қоса республикалық Қарағанды Аягөз Бұғаз тас жолының 140 шақырымда 70 метр аумағын су басқан. Тереңдігі 10 сантиметрден аспайды. Ал кеше Жаңарқа ауданына қарасты Жәйрем Қаражал Атасу республикалық маңыздағы күре жолды су шайғаны туралы хабар түсті. Қазір бұл аумақтардың барлығы жергілікті билік пен төтенше жағдай қызметінің жіті бақылауында. Жағдай қалыпты дейді мамандар. Қазіргі кезде о қатты қауіп төніп тұр деп мен ойламаймын, өйткені біз күнделікті мәліметті қазгидрометтен алып отырамыз. Өзімізді мынандай тікұшақпен ұшып маңайды байқап отырамыз. Облыс аумағымыздың оңтүстік жағын 50% қарсыз, өйткені біз күнделікті күніне 2 рет біз космос снимок алып отырамыз. Елордада Есіл өзенін кесіп өтіп бара жатқан ер адам мұз ойылып суға құлады. Абырой болғанда аман қалды. Дергезінде жеткен құтқарушылар оны судан алып шығып, алғашқы медициналық көмек көрсеткен. Дәрігерлер жағдайының дұрыс екендігіне көз жеткізіп, үйіне шығарды. Құтқарушылар оқиға орнына 8 минутта жеткен. Ұжымдаса қимылдап, 57 жастағы ер адамды мұз астынан алып шықты. Мұз жұқарған сайын мұндай оқиғалардың жиілейтіні белгілі. Әсіресе балықшылар оқыс оқиғаларға жиі тап болады. Осыны ескерген құтқарушылар оқу-жаттығу шараларын өткізді. Алғашқы көмекті қалай көрсету керек екендігін тағы бір пысықтап алды. Тұрғындарға қойылатын талап та қатаң. Мұз бетіне құтқару жилетінсіз шыққан адамға 3-5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Астаналық су қоймасы бойынша су жіберіліп жатыр. Сол себептен күнделікті 2-3 сантиметрге мұз азайып жатыр. Бүгінгі күні мұздың кейбір жерлері 20-25 сантиметр құрап отыр. Суда құтқару қызметі жыл басынан бері 57 рейд өткізіп, 1000-нан астам жадынама кітапшасын таратқан. Балықшылармен жеке-жеке түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Оңғар Алпысбайұлы, Бахтияр Омаров, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Қостанай облысында су тасқынына дайындық күшейді. Алқаптардағы қар күрт ерісе, облыстағы 39 елді мекенді су басу ықтимал. Қазір сол аймақтарда бақылау бекеттері ашылған. Ондағы мамандары күн сайын қардың судың деңгейін бақылап, өлшеп отыр. Биыл өзен арналарын құрсаған мұзды бұзуға қажет жарылғыш зат жылдағыдан 2 есе көп бөлінді. Мақсат тасқын судың жолын кедергілерден тазарту. Қазір облыс аумағында бұл жұмыс қарқынды жүріп жатыр. Біздің есеп бойынша мұз жару жұмыстары 60 мыңға жуық жаңағы 1000 куб метрінде мұз жару жұмысы жүргізіледі. Қазіргі таңда бізде бүгінгі таңға алып қарайтын болсақ 30 мыңнан аса куб метрінде мұз жару жұмысы жүргізіліп бітті. Бас қалада 2000 көппалалы отбасы коммуналдық қызметті төлеуге көмек алатын болады. Сондай-ақ 18 жастан асқан мүмкіндігі шектеулі азаматтардың күтушілері тегін жолақымен қамтамасыз етіледі. Бұл туралы Елорда әкімі Бақыт Сұлтанов көппалалы аналармен кездесу барысында айтты. Жүздесуге Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Бердібек Сапарбаев, білім және ғылым денсаулық сақтау вице-министрлері қатысты. Толығырақ Фариза Мұсақызы баяндайды. Кездесу қаладағы нөмірі 55-ші мектепте өтті. Зал лық толы болды. Келген аналардың санында есеп болмады. Жалпы Елордада 10 мыңнан астам көпбалалы отбасы тұрады. Олардың 4688-і алтын алқа және күміс алқа иегері. 3,5 мыңға жуық адам немесе 684 отбасы аз қамтылған. Сол күміс алқаның иегері 6 баланың анасы Айсұлу Ешенхан бұл кездесуге кәсібін дамыту үшін қолдау сұрай келіпті. Мен тегін сұрап жатқан жоқпын жерді. Маған жер берсеңіздер, мен өзім производствоны база салып алам. Арғарай оны жасаймын. Айна 450 мың құр аренда төлеп отырым. Әлі производствам алға жүрген жоқ. Сондай-ақ көп балалана балабақша мәселесіндегі түйткілмен де бөлісті. Менің дәл үйімнің алдында балабақша бар, мемлекеттік. Мен оған барсам, ол жерде үнемі орын болмайды. Басқа аудандардан келіп жатады ол балалар. Одан кейін Астананың өзінің ішінде чат ашылып алған аналардың, оның ішінде сол орындар 100 мыңға дейін сатылып жатады. Осы және өзге де мәселелерді тыңдаған билік өкілдері бірде бір тұрғынның қабылдаусыз, көмексіз, қолдаусыз қалмайтынын жеткізді. СПК-ға сізді жаздырады да, ары қарай мен өзім бақылауым алам. Басқарманың басшысы отыр. Қандай проблема болса, қазір нақты өзіңіздің проблемаңыз болса, айтыңыз, қазір қасыңызға барып
проблемамызды шешуге тырысады. Бүгінде көппалалы отбасыларды қолдауға әлеуметтік қызметтердің кешені әзірленді. Ол үшін қалалық бюджеттен 3,2 миллиард теңге бөлінген, қосымша 8 әлеуметтік көмек қарастырылады. Көппалалы отбасыдан шыққан 1 және 11 сынып арасында оқитын оқушылар тегін ыстық тамақпен қамтамасыз етіледі. Тағы бір енді мынау осы халықты толғандырып жүрген мәселелердің біреуі осындай жәрдемақылар алар кезде қағазды көп жинау и көптеген мемлекеттік мекемелерге бару. Осыны енді бір ыңғайландыру үшін бізде электронды халық деген информациялық жүйе жұмыс жасайды. Сол жүйенің негізінде енді тек қана куәлігі болу керек болды. Басқа керекті құжаттардың барлығын сол азаматтар үшін мемлекеттік органдар жинайды. Одан бөлек көппалалы және аз қамтылған отбасылардың балаларына, сондай-ақ мүмкіндігі шектеулі балаларға балабақшалардан тегін орын беріледі. Сонымен қатар 180 балаға қаламыздағы жоғары оқу орнына арнайы гранттар беріледі, дейді билік өкілдері. Фариза Мұсақызы, Еркінжан Керімжан, ұлттық арна. Алдағы 10 жылдық Қазақстанды дамыған 30 елдің қатарына қосуда шешуші кезең болмақ. Нұр Отан партиясы Мирас кеңесінің мүшелері осындай пікірде. Бүгін нұротандықтар бағуатты қоғам 10 жылдықтың 10 мақсаты бағдарламасын талқылап, алдағы міндет межелерді анықтады. Сондай-ақ ұлт көшбасшысының партияластары елорда атауының ауысуын қолдап, бұл елбасының еңбегіне Қазақстан халқының берген әділетті бағасы екенін айтты. Қаланың атауының өзгеруі әрине маңызды бір өзгеріс, маңызды бір жаңалық, бірақ одан да маңыздысы біз ел болып мына қаламыздың көркеюін, қаламыздың әлемдік деңгейдегі сондай бір үлкен, ірі, қауіпсіз, сондай бір бейбіт қала болуына атсалысуымыз керек деп ойлаймын. Былтыр Қазақстанда сатылған жаңа автокөліктердің жартысынан астамы шетелдік автокөліктер. Ал отандық автокөліктердің үлесі әзірге тек 49%-ға жеткен. Бұл туралы бүгін елордада өтіп жатқан автокөлік форумында айтылды. Дегенмен сала мамандары отандық автоөндіріс соңғы жылдары қарқын алды дегенді айтты. Қазір елдегі автопарк жаңара бастаған. 2 жылда утилизация бағдарламасы бойынша 90 мың ескі құсқы автокөлік қабылданған. Форумға жиналған мамандар саланың осы және өзге де үрдістерін талқылап, алыс шақын шетелдердің автокөлік бөлшектерін шығарушы компанияларының көрмесін ұйымдастырды. Казахстан примерно 50 тысяч машин. Қазір Ресейден Қазақстанға жылына 50 мыңдай жаңа автокөлік кіреді. Ал Қазақстаннан Ресейге экспортталатын автокөліктің үлесі тым аз. Қазір екел бұл мәселені талқылап жатыр. Болашақта Қазақстаннан Ресейге сатылатын көлік санын 30 мыңға жеткізу жоспары бар. Бұл Ресей нарығы үшін көп емес. Алайда қазақстандық кәсіпорындар үшін үлкен жетістік болар еді. Йеменнің солтүстік батысында ауруханаға зымыран құлап, 7 адам қаза тапты. Олардың 4-еуі балалар. Тағы 8-і әр түрлі жарақаттар алып, 2 адам жоғалып кеткен. Бұл туралы ауруханаға көмек көрсететін қайырымдылық ұйымының өкілдері хабарлады. Зымырандардың бірі ғимарат алдындағы жанар жағармай стансасына құлап, жойқын жарылыс болған. Нәтижесінде Китаф емдеу мекемесіндегі жазықсыз жандар зардап шекті. Әзірге оқиғаға жауапкершілікті ешкім өз мойнына алған жоқ. Алжирдің армия штабының қолбасшысы ел президенті Абделазиз Бутефликаны биліктен өз еркімен кетуге шақырды. Оның үкіметіне қарсы наразылық акциялары 6-шы аптаға ұласып отыр. Айта кетсек, Бутефлика бұған дейін 5-ші мәрте сайлауға қатысуға ниет білдірген еді. Алайда халық наразы болған соң ол бұл ойынан бас тартуға мәжбүр болды. Дегенмен президент сайлауды кейінге қалдырған. Халық мұны биліктегі қалуға ұмтылыс деп қабылдады. Қазір 82 жастағы Бутефликаның денсаулығы сыр бере бастаған. Сондықтан армия басшысы оның ел билеуге қауқары жоқ дейді. Ал ашынған халық үкімет құрамы өзгермей, шеруді тоқтатпайтынын ескертіп отыр. Ақштың вице-президенті Майк Пенс алдағы 5 жылда айға тағы адам ұшыру керектігін айтты. НАСА басшылығы бұл тапсырманы дереу құптады. Пенс мұны ғарышты бағындырудағы ірі қадам болады деп отыр. Дегенмен бұл мақсатты жүзеге асыруға ондаған миллиард доллар кетуі мүмкін. Ақш 2011 жылы ғарыш кемелерін ұшыру бағдарламасын тоқтатқан еді. Содан бері НАСА шаттлдарды тағы космосқа жіберуді ойластырып отыр. Кейінгі кездері президент Дональд Трамп айды бағындыруға ерекше көңіл бөле бастады. Осылайша Ақш, Ресей мен Қытайдың ғарыштағы мүмкіндіктеріне қарсы тұрмақ.
НАСА астронавтары айға 2028 жылы жіберуді жоспарлап отыр. Ал 24 жылы Құрама Штаттары айдың орбитасына алғаш рет ғарыш станциясын орнатпақ. Өзімізге жаңалықтар. Жамбыл облысындағы қатаң режимдегі түзеу мекемесінде Ұлы дала үміт атты өндірістік тауарлар көрмесі өтті. Қайырымдық шарада жазасын өтеушілер қолдан жасаған бұйымдарын қарттар мен балалар үйіне тарту етті. Көрмеге бас аяғы 100-ден астам экспонат қойылды. Домбыра, үй жиһаздары, шахмат тақтасы мен ағаштан ойып жасалған түрлі бұйымдар бар. Олардың барлығы қайырымдылыққа жолданып отыр. Қазір түзету мекемесінде 650-ден астам адам жазасын өтеп жатыр, олардың 70%-ы жұмыспен қамтылған. Біздің мекемеде орналасқан 14 жеке кәсіпкерді бүгінгі таңда 400-ге жуық сотталған азаматты жұмыспен қамтуда. Бұл өз кезегінде сотталғандардың түзелуіне оң ықпалын тигізуде. Сонымен қатар жұмысқа орналасқан сотталғандар өздерінің үкіммен белгіленген талап қарыздарын да жоюда. Және өзіне қажетті дүкеннен азық-түлік бірінші кезектегі заттарын алуына өз көмегін тигізуде. Елордада Нұрғиса Тілендиев атындағы «Өз елім» халықаралық музыка фестивалі басталды. Атақты күйші композитор дирижердің шығармашылығын дәріптейтін мәдени шараға қатысу үшін 15 елден өнерпаздар келген. Олар Ресей, Қырғызстан, Өзбекстан, Моңғолия, Украина, Беларусия, Италия, Германия, Қытай, Оңтүстік Корея елдері. Шетелдің өнер жұлдыздары қазақстандықтармен бірге вокал, домбыра, дирижерлік өнер бойынша сынға түседі. Фестивальдің алғашқы күнін дирижерлар бастады. 70 адамның ішінен таңдап алынған 20 үміткер майталман дирижерлардың алдында өз өнерлерін көрсетті. Шетелдік дирижерлардың қазақстандық оркестрмен бірінші рет кездесіп тұрғанын айта кету керек. Байқаудың шарты да сол, үміткердің жаңа оркестрмен қалай жұмыс істейтіні ұжымды үйлестіріп іліп алып кету шеберлігін бағаланады. Ал қазақтың ұлы тұлғасының шығармашылығына олар үлкен дайындықпен келген. Дейтін шығармасын алғаннан кейін жай ғана дирижерламайды, олар оның өмір баянын зерттейді. Өйткені шығарманы түсіну керек, оркестрге түсіндіру керек, өзі сезіну керек. Сол себепті оның өмір баянын, жазған шығармаларын, тарихи қызықтарын, жаңағы қандай оқиғалар болды өмірінде, қандай кезеңдері болды тілдесінің, соның бәрін дирижерлар, шетелдің дирижерлары қазір зерттеп келіп отыр. Биыл ерекше өнерімен әлемді мойындатқан Тұран этно-фольклорлық ансамбліне 10 жыл. Қазақ халқының сыбызғы, саз сырнай, домбыра, қобыз, жетіген, шіңкілдек сияқты саз аспаптарын қайта түлеткен ансамбльде 5 орындаушы бар. Көмеймен ән айтуы мәнерін өзара үндестіріп, көне сарынның осы заманға сай қайта жаңғырту жолындағы ізденістері топтың құрылуына түрткі болған. Сондықтан қазір байырғы түркі халқының өнеріне өзге ұлттар қызығушылық танытып отыр. Бүгінгі іс-шара Тұран ансамблінің 10 жылдығы қарсаңында атқарылған істердің бір қорытындысы ретінде өткізбек ойымыз бар шараны. Бұл шара Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы қорының қолдауымен жүзеге асуда. Сонымен қатар осы кәсіпкер қожайынның көмегіменен. Негізі 2008 жылы құрылды, көп концерттеріміз шетелде өтеді. Осы 10 жылдың ішінде біз 70-ге жуық жаңағы мемлекеттердің қалаларында болған екенбіз. Таиландта жастар арасында өткен муай жекпе-жегінен Сағынбек Хасанов әлем чемпион атанды. Ол атыраулық Камал спорт клубының шәкірті. Байрақты бәсекеге қатысқан 8 спортшының екеуі күміс, бесеуі қола жүлдеге ие болды. Сағынбек Хасановтан бөлек Хамза Ғазиз бен Шыңғыс Елубаев қола жүлдені қанжығасына байлады. Паттайя қаласынан жеңіспен оралған спортшыларды жерлестері Атырау халықаралық әуежайынан қарсы алды. Жарыс жоғары деңгейде болды. Қарсыластарымыз осал болғанда жоқ. Біз бір ай жарымдай ма, сондай дайындалдық. Ағайларыма, әке-шешеме, туыстарыма бәріне рахмет айтамын. Алматыда халықаралық Түркістан газетінің 25 жылдығына орай бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің арасында боулингтен жарыс өтті. Боулингті спортшылар мергендікке үйрететін осы заманға сай асықтың бір түрі деп жүр. Сондықтан бұған қазір қызығушылардың қатары қалыңдап келеді. Ойын біріншіден қимыл қозғалысты жақсартып, салауатты өмір салтын ұстануға пайдалы болса, екіншіден журналистер арасындағы ынтымақ пен бірлікті арттыруға сеп болады дейді ұйымдастырушылар. Ал 94 жылдың 28 қаңтарынан бастап шыға бастаған халықаралық Түркістан газеті қазір әлемнің әр қиырындағы қазақтар іздеп жүріп оқитын басылымға айналды. Себебі газет тілшілері көтеретін тақырыптардың ауқымы кең. Бүгінгі іс-шара енді Түркістан газетінің 25 жылдығына арналып отыр. Өздеріңізге мәлім, Қалтай аға Мұхамеджанов іргесін қалаған
газет биыл 25 жылға шыға бастағына 25 жыл толып отыр. Соның құрметіне әрі мына ұлыстың ұлы күнін қарсаңында осы қазақ журналистерінің басын қосып осындай бір үлкен шараны ұйымдастырып отырмыз. Мен сіздермен эфирде ертең жолығам. Әзірге айтарымыз осы. Жаңалық күтіңіздер.